Әуе компанияның тариф құру саясаты айтарлықтай икемді болуы тиіс. Яғни тарифтер сұранысқа қарай өзгеріп отыруы міндетті. Баға біздің қай күнге қашан билет сұрауымызбен тікелей байланысты болуы қажет. Нәтижесінде кез келген коммерциялық кәсіпорын қомақты табыс табады, жолаушылар да арзан билеттерге қол жеткізе алады. Ассаламу алейкум. Эфирде өзектінің кезекті шығарылымы бүгін әуе билеттерінің бағасы төңірегіндегі тақырыпта талқылаймыз. Биыл әуе кемелерін отандық авиаотынмен қамтамасыз ету көзделіп отыр. Себебі елімізде тұрақты рейстер саны да өсіп келеді. Бүгінде бұл көрсеткіш 15% құрады. Бұның барлығы бағаның төмендеуіне септігін тигізеді. Авиакеросиннің бағасын ескерсек, жыл ортасына қарай қазақстандықтар үшін билет бағасы қол жетімді болады. Бізде балаларға, зейнеткерлерге, мүмкіндігі шектеулі жандарға, жастарға арналған жеңілдіктер ескерілген жолаушыларды тасымалдау ережелері бекітілген. Дегенмен де тасымалдау құнына қатысты мәселе әлі де бар. Қазіргі кезде энергетика министрлігімен бірлесе, біздің ұшақтар парк үшін өзіміздің авиакеросинмен қамтамасыз ету бөлігінде тиісті жұмыстар жүргізілуде. Алдағы жылы толықтай отандық авиакеросинмен қамту жоспарланып отыр. Менің ойымша, келесі жылы оңтайлы нәтиже байқалады. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес авиакомпания билетті құнын сұранысқа сәйкес өз қарауы бойынша белгілейді. Қазіргі уақыттағы билеттердің құнымен салыстыратын болсақ, Fly Arslan авиакомпаниясының билеттері екесе арзанырақ болады деп күтілуде. Биыл қазақстандық авиакомпаниялар бірқатар бағыттар бойынша тұрақты рейстерді ашты. Олар Нұр-Султан Прага, Нұр-Султан Хайкоу, Нұр-Султан Улан-Батыр, Алматы, Анталия. Ал 2023 жылға қарай Нұр-Султан Нью-Йорк бағыты бойынша тұрақты рейстерді ашуы межеленген. Қазіргі уақытта ашылып жатқан жаңа халықаралық бағыттар көбінесе елорданы шет мемлекеттермен байланыстырып отыр. Сонымен қатар 2017 жылы елбасы 2020 жылға дейін транзиттік жолаушылар санын 4 есеге көбейту бойынша тапсырма берген еді. Яғни 2020 жылы 1,6 миллион жолаушы тасымалдауымыз қажет. Қазіргі уақытта республикада 20 әуежай қызмет етеді. Оның ішінде 12 мемлекеттік, 14 жекеменшік әуежай бар. Мемлекеттік бағдарламаға сай 2010-2018 жылдар аралығында Қызылорда, Көкшетау, Ақтау, Талдықорған, Орал қалаларындағы әуежайларда ұшу-қону жолақтарына реконструкция жасалды. Астана әуежайында жаңа жолаушылар терминалы пайдалануға берілді. Өткен жылы Қазақстан бойынша 14 жаңа халықаралық бағыт ашылды. Оның 9-ы Нұр-Султан қаласында ашылды. Ішкі бағыттарды айтатын болсақ, 2012 жылы ішкі әуе тасымалдары нарығында барлық шектеулер алып тасталды. Яғни тұрақты ішкі коммерциялық әуе тасымалдарын орындауға рұқсаты бар. Әрбір қазақстандық әуе компаниясы сұранысқа сәйкес кез келген ішкі бағытта тұрақты рейстерді орындауға құқығы бар. Осы өзгерістер әуе тасымалдары нарығында бәсекелестіктің дамуына жағдайлар туғызды. Отандық авиа тасымалдаушы компаниялар арасында бәсекелестік біртіндеп артып келеді. Жақында ашылған лоукостер қазір өз қызметін кеңінен ұсынып жатыр. Әлеуметтік желілерде ел ішінде қатынайтын ұшақтардың бағасы да жарияланды. Осыған сай айтып өткен бәсекелестік арқасында өзге отандық компанияларда тарифтерді төмендетеді деген үміт бар. Осымен тәмәм, сіздермен болған Жұрағат Баман.